Ашаршылық. Ей тәкаппар дүние, мағанда бір қарашы. Танимысың сен мені? Мен қазақтың баласы. Мың өліп мың тірілген қазақ халқы өз тарихында талай нәубетті басынан өткерді. Ұлтымыздың жер бетінен жойылып кету қаупі төнген ашаршылықтың шығу себептерін түсіну үшін тарихқа зер салайық. 20 ғасырдың басында халықаралық жағдай күрт шиеленісіп, 1914 жылы бірінші дүниежүзілік соғыс басталды. Бұл империалистік державалардың үстемдік құруға тырысқан басқыншылық соғыс еді. Оған 38 мемлекет қатысты. Соғыс Қазақ өлкесіне де әсер етті. 1916 жылы 25 маусымда Ресей патшасы Николай II жарлығын шығарды. Жарлық Түркістан мен Қазақ өлкесінен 19 бен 43 жас аралығындағы 500 мың адамды майданға қара жұмысқа алу туралы болатын. Оған қарсы Қазақ даласында ұлт азаттық көтеріліс басталды. Халық арасынан Құдиярбек Шотаманов, Жәменке Мәмбетов, Амангелді Иманов сияқты еңселі ерлер атқа қонды. Бұл кезде саяси экономикалық тұрғыда әлсіреген Ресей империясында жағдай тұрақсыз болатын. Ресейді 300 жыл билеген Романовтар әулеті 1917 жылы биліктен кетіп, Керенскийдің уақытша үкіметі мемлекет басына келді. Осы жылы қазан айында Ленин бастаған большевиктер уақытша үкіметті құлатып, билікті тартып алды. Большевиктер көсемі Ленин завод-фабрика жұмысшыларға, жер шаруаларға, үкімет кеңестерге берілсін деген құран тастады. Жер мен заводтарынан айырылғысы келмеген бай капиталистер мен кедейлер арасында тап тартысы басталып, халық ақ пен қызыл болып екіге бөлінді. Арты азамат соғысына ұласты. Соғыстың кесірінен Түркістанда өндірістік байланыстар үзіліп, азық-түліктің тапшылығы сезілді. Сол жылдары Түркістан автономиялық республикасына Қазақстанның оңтүстік аймақтары кіретін. Бұл өңірде қазақтардың саны 2 миллион 700 мыңдай болды. Қазақтардың ашаршылыққа ұшырауының басты себебі майданға көмек үшін кеңес үкіметінің бүкіл елде төтенше әскери коммунизм саясатын енгізіп еді. Шаруалардың артық өнімін алу әскери коммунизм саясатының бір тармағы продовольственная разверстка деп аталынды. Қызылар мен тамақпен қамтамасыз ету үшін 1918 жылы Түркістан халқының бар малы менен азық-түлік күшпен тартып алынды. Бұл шараны Түркістан майданының қолбасшысы Михаил Фрунзе аяусыз қатыгездікпен жүзеге асырды. Осы жылы Түркістан орталық атқару комитетінің мәжілісінде Тоболин: қазақтар экономикалық тұрғыдан әлсіз болғандықтан бәрібір өліп бітуге тиіс. Сондықтан да революция үшін аштыққа қарсы күреспей, оның орнына майданды қолдау маңызды деп өздерінің жауыздық саясатын ашық мәлімдеді. Түркістанда малынан айырылған қазақтардың жағдайы қиындай түсті. Соған қарамастан азық-түлік Ресейге жөнелтіліп жатты. Күн көрісінен айырылған елді аштық жайлады. Халық тамақ таба алмай, өлген малдардың өлексесін жеді. Суыр тышқан аулады. Ел ішінде індет аурулар тарады. Жейтін азығы жоқ халық аштан қырыла бастады. Аман қалғандары босып көшті. Халқының қасіретін көрген Түркістан жастарының басшысы Ғани Мұратбаев иесіз балаларды жетімдер үйіне өткізіп, мыңдаған қазақ балаларын өлімнен аман алып қалды. Түркістанда болған осы сұрапыл аштық кезінде Тұрар Рысқұлов аштықпен күрес комиссиясын басқарды. Рысқұловтың басшылығымен жетім балалар үйлері, жұқпалы ауруларға арналған емханалар, қоғамдық тамақтандыру орындары ашылады. Ол кеңес үкіметінің қырылып жатқан халыққа көзқарасын сынап,
аштыққа ұшырағандарға үлкен мөлшерде қаражат бөлдіртіп, оларды аман алып қалуды ұйымдастырады. Халықтың бағына туған осы бір көшбасшы азаматтың жан қиярлық еңбегінің арқасында көптеген адамдар ажал аузынан құтқарылады. 1919 жылдан бастап Кеңес үкіметі Қазақстанда да әскери коммунизм режимін енгізді. Армия мен Ресей өнеркәсіптеріндегі жұмысшыларды тамақпен қамтамасыз ету үшін халықтың азық-түлігін күшпен тартып алу науқаны жүргізілді. Осы мақсат үшін бүкілодақтық төтенше комиссияның төрағасы Дзержинскийдің нөмірі 175 бұйрығымен бұрынғы сынақтан өткен чекистер шақырылды. Олар халықтың ақырға азық-түлігімен соңғы тай тұяғына дейін тартып алды. Науқан қатаң әскери тәртіппен жүргізіліп, қарсы шыққандар аяусыз атып тасталды. Қазақстанда аштық болып жатқанына қарамастан, 1920 жылы 16 шілдеде Ресейдің азық-түлік комиссары Сюрупаға омбыдан мынадай жеделхат кетті. Лениннің бұйрығы бойынша Батыс майданға Петропавл, Петухов, Қостанай станцияларынан 300 мың пұт астық жібердік, және орталыққа жіберу үшін 20 вагон май дайындап қойдық. Қазақ аудандарында ет дайындауды күшейтіп жатырмыз. Осы жылдың 21 қарашасында бүкілодақтық атқару комитетінің төрағасы Калинин Қызылжарға келіп жиналыс өткізеді. Жиналыстан кейін Ақмола облысынан 3 миллион пұт астық пен 43 мың бас мал Мәскеу мен Петроградқа жіберілді. Бұл кезде өлкеде бір үзім нан таба алмаған мыңдаған адамдар аштан қырылып жатты. Аштықпен күрес комиссиясының өкілі Московкин Орынбор губерниясының Ор қаласындағы жағдайды былай деп жазды. Ашыққан адамдарға ешкімде көмекке келген жоқ. Олар өліп жатыр. Өлген адамдардың денелері ашық аспан астында мыңдап жиналып қалған. Олар иттердің жемтігіне айналуда. Осындай жан түршігерлік оқиғалардың куәсі болған Ілияс Жансүгіров «Жұт» деген өлеңінде «Күніне қазақ мыңдап өліп жатыр, тұқымы сағат сайын кеміп жатыр. Өз баласын өзі үйтіп, сирағын жеп, көр азабын тірідей көріп жатыр» деп жазды. Жығылған үстіне жұдырық дегендей 1921 жылы Қазақ өлкесінің бес бірдей Орал, Орынбор, Қостанай, Бөкей, Ақтөбе губернияларында қуаңшылық болып егін шықпай қалды. Қыс қатты болып мал аштан қырылды. Ал егін шыққан аудандардағы азық-түлікті аштыққа ұшырап жатқан халыққа берудің орнына Ресейге алып кетіп жатты. Ашаршылық әсіресе балаларға ортайды. Халық ағарту комиссары Аспандияр Кенжиннің мәліметі бойынша, атанасы өліп панасыз қалған балалар саны 1921 жылы 128 мың болса, 4 айдан кейін 408 мыңға жеткен. Бұлардың көпшілігі аштық пен аурудан көз жұмды. 1920 жылы Правда газетінің 133 санында шыққан Түркістан атты мақаласында орталықтың Түркістан істері жөніндегі арнаулы комиссиясының мүшесі Сафаров былай деп жазды. Түркістанда социалистік декреттер қабылданғанымен олар сөз жүзінде қалған, ал іс жүзінде жер-жерде малды, астықты халықтан зорлықпен тартып алған. Бұл тұтас бір халықты қайғыға ұшыратты. Соның кесірінен 1 миллиондай қазақ аштан өлді. Осынау ел басына түскен нәубеттен халықты құтқару жолында алаш қайраткерлері аянбай, қабырғалары қайысып күндіз түні еңбек етті. Алапат аштықтан күйзелген елге қол беру үшін 1921 жылы 17 тамызда Семей губерниясында аштыққа қарсы көмек көрсету комиссиясы құрылып, оны Әлихан Бөкейхан басқарған. Сол кезде оның орталыққа берген есебінде мынандай деп баяндайды. Сол кездегі аштыққа ұшыраған сәбилерге Семей губерниясында 74 балалар үйін ашып, сол кезде 4381 баланы қабылдап, оларға көмек көрсеткен айтады. Міржақып Дулатов, Жүсіпбек Аймауытов, Мұхыш Поштайұлы, Елдес Омаров, Нұралинге ұқсаған
ұлт қайраткерлері елден жылу жинау арқылы 15 мың малды жинап, сол кездегі жаңағы Торғай облысы менен Қостанай өңірінде аймағындағы аштыққа ұшыраған әбден күйзелген халыққа көмек ретінде таратады. Қызылжарда аштыққа қарсы комиссия төрағасының орынбасары болып Мағжан Жұмабаев тағайындалды. Ғазымбек Бірімжанов басқарған қазақ зиялылары шығаратын Ақ Жол газеті аш халыққа көмек көрсетуге ұйытқы болды. Семейде шығатын қазақ тілі газетінде Міржақып Дулатов аштық қырғынынан қайтсек құтыламыз деген мақаласында елді аштық қырғынынан құтқару үшін азамат тегіс атқа міну керек. Қазақ өкіметі аштар үшін күйлі елдерден жылу жинауға рұқсат етсін. Алаштың азаматтары мойындарыңдағы тарихи борыштарыңды өтейтін күн туды деп жазды. 1922 жылы қырылып жатқан халықты көргенде Ахмет Байтұрсынов ақ болсын, қызыл болсын, бәрібір мен тек қазақ ұлтының мүддесін қорғайтын мемлекетті жақтаймын деп халықты аштықтан құтқару ісіне белсене араласты. 1925 жылы республика астанасы Қызылордаға көшірілді. 1921-22 жылдардағы болған зобалаңнан халық еш жиып, етегін жинай бастады. 1925 жылы 12 қыркүйекте Голощекин Қазақстан өлкелік партия комитетінің бірінші хатшысы болып келді. Филипп Исаевич Голощекиннің шын есімі Шая Исаевич Фрам. 1876 жылы Невель қаласында дүниеге келген. Жастайынан большевистік көзқараста болған. Ол өте қатыгез адам болды. Жалпы айтқанда жендет еді. 1918 жылы өзінің қатыгездігімен ерекшеленді. Голощекин Ленин мен Свердловтың ерекше құпия тапсырмасы патша Романовтар отбасының қызметшілерімен бірге жауыздықпен өлтіруді ұйымдастырушылардың бірі болды. Өлім жазасына кесілдіңіздер. Қазір атыласыздар. Голощекин өздерінің жан түршігерлік қылмысын жасыру үшін мәйіттерді жоюға бұйрық береді. Патша мен отбасы мүшелерінің бастарын кесіп алып, тапсырманы орындағанның дәлелі ретінде Мәскеуге алып барады. Ал денелерін балтамен бөлшектеп, бензин және күкірт қышқылын құйып өртейді. Сол жылдары республикада саяси позициясы мықты қазақ зиялыларының тобы шоғырланған еді. Оның басты мақсаты алаш ордашылардың көзін жойып, айтқанына көніп айдауына жүретін ұлт қалыптастыру болатын. Голощекин жұмысын Қазақстанда кеңес үкіметі болған жоқ. Қазақ ауылы октябрь лебін сезген емес. Ауылда шығазан төңкерісін өткізу керек деген сылтаумен бастады. Осындай қолы қанға малынған қатыгез жауыз адамның Қазақстанға басшы болып келуі кездейсоқ емес еді. Өлкенің құнарлы жері мен байлығына қызыққан Сталинге ештеңеден тайынбайтын Голощекин сияқты қолшоқпар керек болды. Голощекин Мәскеудің зымиян саясатын іске асыру үшін кейіннен НКВД-ның басшысы болған Ежовты өзінің орынбасары етіп алды. 30 жылдары Қазақстанда болған ашаршылықтың шығуының басты себебі 1928-32 жылдардағы кеңес үкіметінің жедел индустрияландыруға арналған бірінші 5 жылдығы болатын. Бұл жылдары Магнитогорск, Кузнецк металлургиялық комбинаттары, Сталинград трактор зауыты, Мәскеу мен Нижний Новгород қалаларында автомобиль зауыттары, бұдан басқа 1500 ірі өндіріс ошақтары мен Мәскеу метросын салу жоспарланды. Осы кәсіпорындарға станоктар мен құрал жабдықтарды шетелден сатып алуға астық керек болды. Сонымен қатар өндіріс орындарындағы 100 мыңдаған жұмысшыларды тамақпен қамтамасыз ету үшін азық түлік керек еді. Астық, ет, басқа да азықты қайдан табамыз дегендерге Сталин шаруалардың астығын мемлекеттік төмен бағамен аламыз. Көнбесе төтенше өкілеттік енгізіп, әкімшілік немесе сот арқылы тартып алуға үкімет уәкілдеріне билік береміз деді. Мәскеудің жедел индустрияландыру саясаты қазақ ауылына ауыр соққы болды дейді. Қазақ байларын кәмпескелеу туралы қаулы 1928 жылы тамыздың 27-сінде қабылданды. Қазақ байларын кәмпескелеу 20 қыркүйекте басталып, 1 қарашада аяқталатын болды.
Бұл өте асығыс жасалған шара еді. Алғашқы кезекте Кәмпеске хан, сұлтан тұқымдарынан шыққан ірі байларға қатысты дегенмен, науқан барысында 100 тұяғы барлар да ірі бай қатарына жатқызылып тәркіленді. Кәмпескенің қазаққа қасірет болып тиетінін білген Сұлтанбек Қожанов, Смағұл Сәдуақасов, Сәкен Сейфуллин, Бейімбет Майлин, Оразжан Досов, Сейітқали Меңдешев тағы басқалары өздерінің ойларын ашық айтты. Нығымет Нұрмақов қазақ байларының малдарын тартып алуға болмайтын, тек салық жүйесімен реттеп отыру керек екенін айтса, Тұрар Рысқұлов бүкілодақтық орталық атқару комитетінің жиналысында Кәмпескені сынап дабыл қақты. Бірақ қазақ қайраткерлері Мәскеудің жүргізіп отырған саясатының алдында қауқарсыз еді. Кеңес үкіметі Кәмпескенің артын ала жаппай колхоздастыру науқанын бастады. Қазақ халқы жартылай көшпенділікке негізделген дәстүрлі өмір сүру салтынан айырылып, киіз үйлі қалашықтар пайда болды. Қазақ шаруасын ұжымдастыру мен отырықшылыққа тез арада көшірмекші болған белсенділер асыра сілтеушілікке жол берді. Өлкелік партия комитетінің хатшысы Галюдовтың басшылығымен өткен мәжілісте ұжымдастыруға қарсы шығып, қамауға алынғандарды соттың үкімінсіз атып тастауға болады деген шешім шығарылды. Халықтың тұрмысы төмендей түсті. Осы кезде Мәскеу қазақтың бар астығын салық деген сылтаумен тартып алып жатты. Қазақтың аштан қырылуына негізгі себеп бұл сол жылдарда орын алған ет дайындау науқандарының өршіп кетуі. Мұның нәтижесінде малдың басының 1933 жылдардың аралығында 40 миллион бастың айналасынан 4 миллион басқа дейін азайып кетуі. Дәстүрлі мал шаруашылығымен айналысатын қазақтардың, әсіресе Қазақстанның орталық өңіріндегі, батыс өңіріндегі қазақтардың жағдайын өте ауырлап жерді. Ал енді ет дайындау науқаны бұл орталықтан ұйымдастырылған, арнайы құрылған Союз мясо продукты деп аталатын акционерлік қоғамның басшылығымен жүргізілді. Қазақстан Қызыл армияны, ірі индустриялық орталықтарды, ірі қалаларды, Москва мен Ленинградты етпен қамтамасыз ететін бірден бір басты аймаққа айналды. Қазақстанда мал етін дайындау, қорқыту және қысым жасау әдістері асыра сілтеушілікпен жүргізілді. Орал округінің орта шаруасы Есенәлиевке 10 сағатта 50 пұт ет тапсыруды жүктеген. Ол 3 сиырының екеуін сойып, ет тапсырса, малды қасақана сойды деген айыптағы бар дүние мүлкін тәркілеген. Мал саны күрт азайып, орталықтың жүргізіп отырған озбыр саясатының кесірінен халықтың жағдайы күннен күнге қиындай берді. Колхозға кіруге Қазақстанның түкпір-түкпірінде қарсылықтар орын алды. Ақмола округы Жаңарқа ауданының нөмірі 1 ауылының байлары кеңес үкіметі бәрімізді бір жұмға жинап алады да, түрлі сылтаулар тауып, барлық малымызды тартып алып, аштан қалдырады деп колхозға кіруден бас тартқан. Сырдария округы қазіргі оңтүстік Қазақстан облысы Түлкібас ауданының байлары Ауғанбай, Пошақай, Жәнелі би тағы басқалар өз үйлерінде жасырын мәжіліс өткізіп, кеңес үкіметіне ешқандай нан бермейміз деген шешім шығарады. Артынан бұл кісілер қудаланып, жер аударылған. Кеңес үкіметі тек қана өздерінің коммунистік идеялары үстемді құру үшін басқа идеялар мен діни ағымдарды қуғынға ұшыратты. Бай мен молданы қойдай қуғамшымен деген сөз тіркестері осы уақыттың ұранына айналды. Құран кітаптары өртелді. Намаз оқып, Құдайға құлшылық еткендердің бәрі қуғынға ұшырады. Мына 1929 жылы 8 сәуірде кеңес өкіметінің мынандай бір діни бірлестік туралы заң қабылдағаны баршамызға белгілі. Қандай да бір мемлекеттің негізгі тірегі ол рухани болмыс. Даналарымыздың айтқан сөзде бар, иманды елді жау алмас деген. Мешіттер мен медреселерді құрту
негізгі басты ұстанымдарын алды кеңес өкімет. Сөйтіп мешіт медреселердің барлығын жаппай құртты. Ағартушыларымызда, ғалымдарымызда, молдаларымызда, имамдарымыздың барлығында қудалауға салды. Олардың көбін өлтірді, жаңа жерінен ажыратты. Өлкетанушы этнограф Сейіт Кенже Ахмет ағамыздың жазып айтып кеткен мынандай мағлұматтар бар. Мәселен, ол кісі былай дейді, Торғай өңірінде сол кездерде 54 мешіт медресе болғандарын айтады. Кейін бар бұлардың барлығы да құртылған, клубқа айналғандығын айтады. Кеңес өкіметінің былай қорытындылай келе саясатына, жалпы ұстанған идеясына қарайтын болсақ, біздің салт дәстүрімізден, тілімізден, дінімізден ажырату болған. Орталықтың қазақ ұлтын жоюға бағытталған саясатын ашық сынаған ұлт зиялылары қуғын сүргінге ұшырады. 28 жылы Ахмет Байтұрсынов бастаған 40 адам, оның ішінде Қошке Кемеңгеров бар, Біржақып Дулатов бар, Есполов бар, Жүсіпбек Аймауытов бар. Осы 20-дан астам адамды, өзі 40 шақты адам сотқа түскен. Олар солардың 21-ін алғашқы ату жазасына кеседі. Кейін бірақ соның бәрін 10 жылға концлагерге жіберуге үкім шығады. Қамауда отырғандарға 1932 жылы екінші үкім шығады. 20 сәуір күні. Сол 20 сәуірдегі шыққан үкім бойынша Тынышбаев бастаған 20-дан астам адамды Воронежге 5 жылға жер аудару туралы үкім шығады. Сол сияқты Мағжан Жұмабаев бастаған 7 адамды 10 жылға концлагерге жіберу туралы шешім шығады. Сол сотқа сотталғандардың ішінде болған Жүсіпбек Аймауытов, Дінмұхамед Әділов, Мұхаммед Сафа Юсупов, Әбдірахман Байділдер 1930 жылы Москвада атылған. Абақтыда айды күнді сағындым, сарғайдым ғой, сардаланы сағындым. Қарашығым, құлыным деп зарлаған алыстағы сорланамды сағындым. Мағжан Жұмабаев. Ата дінінен, рухани көсемдерінен айырылған қазақтар есеңгіреп қалды. Онсыз да қиналып жүрген қазақтарда Сталиннің кулактарды қирату, оларды тап ретінде жою деген кезекті қаулысы қан қақсатты. Құлақ пен байды тап ретінде жоямыз деді. Бұл халқының негізгі дені шаруалар құрап отырған елде тұтас бір әлеуметті жоямыз деген сөз. Мұндай қатыгездік адамзат баласына болған емес. Және сол құлақ пен байдың қолындағы меншікті тартып алуға қоса, олар кедей кепшіктің өздік меншігін, көрпе жастығын, ыдыс аяғын, самауыр шайнегінде тонап кетті. Осы шара қазақтың бар малын тартып алудың негізін салды. Қабылданған қаулының пәрменімен орта шаруа бай құлаққа жатқызылып, дүние мүлкі тартып алынып, өздері жер аударылып қуғындалды. Кәмпескелеу науқаны қазақ байларын түгелдей қамтып, оларды басқа жаққа жер аударды. Қазақтың ұлы ойшылы Абай Құнанбаевтың ұрпақтары да кәмпескеге ұшырап, ұлы Тұрағұл Ибрагимов отбасымен жер аударылды. Салық жинау науқаны кезінде халықтың артық өнімін алып жатырмыз деген желеумен олардың бар малы мен астығын тартып алды. Сонымен қатар халықты сүт, жүн, тер өткізуге мәжбүрледі. Мұның бәрі қиянатпен жасалып аса қатыгездікпен жүзеге асырылды. Жоспарды орындаған шаруашылықтарға оның мөлшерін 2-3 есе көбейткен. Оны да орындаса, орындай алмайтындай қосымша тапсырмалар берген. Сөйтіп жоспар орындамады деп, оларға айыппұл салып соттаған. Әр отбасын 2 пұт сүйек, 1 иттің терісін өткізуге міндеттеді. Осы жоспарды орындау үшін кедейлер мен шаруаларға 5 күн уақыт берілді. Адамдарды соттаймыз, жер аударамыз деп қорқытып, оларға ит, есек, түйелерді сойғызып, сүйектерін тапсыруға мәжбүрледі. Сиырлардың мүйізін кестіртіп тапсыртты. Киіз, арқан тәрізді үй мүліктерін алып кетті.
Салық жинаушылар қазақтың жанын сақтап отырған соңғы сиырына дейін тартып алды. Халыққа салықтың 20-ға тарта түрі салынды. Оның ішінде тышқан аулап терісін, жылқының жалғұйрығын, жылан, кесірткелер сияқты тағы да басқа түсініксіз салықтар болды. Мұның бәрі ашыққан халық азықсыз қалсын деген оймен жасалған зұлым саясат еді. Осы кезде қазақтардың басына түскен қасіретті айтып, қазақ әйелдерінен шыққан тұңғыш министр Нағима Арықова, Қазақстан орталық атқару комитетінің хатшысы Абдолла Асылбеков, тағы басқалар асыра сілтеушіліктер жайлы Мәскеуге баяндама жасады. Бірақ Мәскеу қасіретке толы хаттарға пысқырып та қарамады. Олар қазақтардың барын ашкөздікпен тартып алып, одан сайын басынып, қорлағандарын жалғастыра берді. Үкіметтің халықты қырып жоюға бағытталған озбыр саясатына қарсы Қазақстанда бас көтерулер орын алды. 1929-1931 жылдары Созақ, Ырғыз, Қызылорда, Абралы тағда басқа жерлерде көтерілістер болды. Көтерілісшілер арасында жауыздарға қарсы көкірегін кек кернеген кемпір шалдар, жас қыздар мен балалар да болды. Ильяс Жансүгіров көтеріліс деген өлеңінде қалың кісі қатын бала өне бойы қызылала, басы көзі жара-жара, тамтығы жоқ арқа бастар, қолдарында мылтық тастар деп жазды. Жалпы алған уақытта Абыралдың көтерілісіне өз барлығы 29 мың халық болатын болса, соның бір 15-17 мыңдай халыққа сол көтеріліс қатынасқан. Сонда әрбір ұрудан штаб құрыпты олар. Біз өміріміздің аяғына дейін күресеміз. Қалайда біз бермейміз, совет үкіметі бір шандақ та бермейміз деп бәрі күрескен ғой, соңына дейін. Сол кезден башылап, Украина, Беларусь, орыстар болған, олар қазақтарды қалай құртуды мақсат еткен ғой. Сөйтіп 362 адамды 6 жасына бұйырған, 10 жылға бұйырған, сол үшін 105 адамды Абыралдың 6 жерінде апыстыра. 29 мың адамнан бәрі 5,5 мың адам бүкіл Абыралдың жерінде қалып қалған. Сол жылдары Қазақстанда 372 бұқаралық бас көтерулер болған. Мұндай наразылықтар мен бас көтерулер әсіресе 1930 жылы қазақ даласын ашаршылық апаты жайлай бастаған кезде күшейе түскен. Уәй Шондыбайұлы шығарған «Бірлес елім» атты өлеңі Абыралы көтерілісінің жетекшісі Сықақ Кемпірбаевқа арналғандай. Күшіңді жи, жаныңды ғи, дүние тұрмас қалпында, неше ғасыр заланып тіс қайраған жауыңның, шықсын жаны, ақсынғаны шеңгелді сал, алқымда. Сықақ Кемпірбаев көтеріліс алдында алаш азаматтары, біздің қасиетті де қастерлі мұратымыз Сталин жауыз бастаған кеңестік басқыншыларды құлату. Көтеріліс өрті шарпыған заманда қол қусырып әрекет етпей отыра алмаймыз. Әрекетсіз отыру Алланың алдында да, қазақ халқының алдында да қылмыс, кешірілмейтін күнә. Біздің мақсатымыз соңғы деміміз біткенше аянбай, аяусыз күресу деп көтерілісшілерге жалынды сөзін арнады. Халықтан үрейленген Голощекин көтерілістерді басу үшін жазалаушы әскери дивизия күштерін Еділ бойынан арнайы алдыртты. Сан жағынан әлдеқайда басым қаруланған солдаттар көтерілісті аяусыз басып, қолға түскен көтерілісшілерді қатыгездікпен жазалады. Кеңес үкіметінің осындай сұрқия саясатының арты қазақтың жойылуына әкеліп соғатынын түсінген ру басшылары ұлтымызды, ұрпағымызды сақтап қаламыз десек, шетелге көшуіміз керек деген тоқтамға келеді. Шетелге көшкен байлардың соңынан орташалар мен кедейлер де атамекендерін тастап Қытайға, тағы да басқа көрші мемлекеттерге босып кетті. Туған жердің қиялмай тау мен тасын,
Біз келеміз, тыя алмай көздің жасын. Не жазбек жасаған таптатардай, көрінгенге халқымның алтын басын. Қош аман бол кең жайлау өскен жерім, қайтқан қаздай қалың ел көшкен жерім, есіл қазақ есейіп ел бола алмай, ит пен құсқа таланып өшкен жерім. Көрер мекен дариға-ай қайран елді, кіндік кесіп кірімді жуған жерді, көріп өлсем арманым болмас еді. Жасыл жайлау, асқар тау, өзендерді. Зорлық, зомбылықтан қашқан қазақтарды ОГПУ қызметкерлері шекара аймағында аяусыз қырған. Қытай мемлекетіндегі кеңес үкіметінің консулы Колосов Ресей сыртқы істер министрінің орынбасары Қараханға жазған ресми баяндамасында кеңес шекарашыларының 1000-нан аса босқын аш қазақтарды айуандықпен өлтіргені туралы жазылған. Сол кездерді басынан кешкен қадірлі ақсақал Халифа Алтай: біз Пәкістанға 3000 қазақ келіп едік. Ыстыққа төзбей, ауруға ұшырап, бір жылда 2000-ымыз қырылып кетті деп жазады. Шықпай жатып бесіктен қайғы торып, сарғалдақтай жаңбырсыз қалған солып, қайда барсаң алдыңда қорқыт көрі, неге тудық бақытсыз халық болып. Арман етіп жазылмас жан жарасын, атамекен тастадық кең даласын, өз жеріңе сыя алмай барғаныңда, өгей елден қайран жұрт не табасың. Елде жаппай ашаршылық басталды. Адамдар өлген малдың терісін, ағаштың қабығын, шөптің тамырларын жеді. Ақтөбе округында кедейлер мен шаруалар құрайтын аштардың саны 40 000-нан асқан. Аштықтың күшейгені соншалық, адамдар суырдың етімен, өлексемен және басқа да жеуге жарамайтын заттармен қоректенген. Торғай облысын тексерген комиссия малдарын күшпен тартып алған ауылдарда 4552 адам аштан өлгенін анықтаған. Түлкібас ауданында Темірбастау дейтін колхоз бар. Сонда біздің жездеміз тұрады. Соған әйтеуір албастылап, бізді қолында 6 жасар қызы бар. Мен жетідеуде, ара примерно 9 километрдей деймін. Соған бара жатырмыз ғой, 3 жасар баланың жүрісіне болады. Соған әрен станциядан өтіп, осы станциядан Темірбастаудың ортасына барған кезде бізді үйірлі қасқыр қамады. Оны мен есімде болған жоқ, қасқырлардың қараған болуым керек. Шешем кейін маған осыны айтып берді. Соған бара жатқан кезде не істерін білмеген, қолында таяқ айқайлайды. Әйел екенін білгеннен кейін олар қорықпастай, жаңағы жақындап тіптен топырақ шаша бастайды. Енді басталады, үшеумізді кетуіміз керек. Шешем не істерін, сонда тапқаны қызы тасай салып, мені арқасына алып зытып отырған. Сөйтіп ауылға жетіп адамдар келді. Келсе қасқыр кеткен, қыздан тек қана шашы қалған, алақаны қалған. Осындай сұмдықтар болды. Батпаққара мен Торғай өңірлерінде өлген адамдардың толық тізімін жүргізбегеннің өзінде 2042 адам аштан өлгенін анықтаған. Шу ауданының Гуляевка елді мекенінде 3 күнде 60 адам, 49-шы ықшам ауданда күніне 8-10 адам өліп отырған. Қараталда желтоқсан қаңтар айларында кем дегенде 600 адам аштықтан өлген. Ақсу аудандық милициясының берген ақпары бойынша аштан өлген адамдар саны 2264-ке жеткен. Қазақтар аштыққа ұшырап жатқанда,
Сталин Молотовқа күніне 1,5 миллион пұт астықты сыртқа шығарудамыз. Менің ойымша бұл аз. Ең кем дегенде 3-4 миллионға дейін көтеру керек. Әйтпесе біз жаңа металлургиялық машина жасау заводтарынсыз қаламыз деп жазды. Ашаршылықтың басты себебі ауыл шаруашылығын ұйымдастырудағы алған бағыттың қателігінен болды. Осы шара жергілікті ұлттың дәстүр мен өзіндік ерекшеліктері ескерілмей, әпербақандыққа салынып ойланбай жүргізілді. Сталиннің индустрияландыру саясаты тұсында халық астық дайындау науқанының құрбаны болды. Осы саясат елдегі бүкіл шаруалардың қасіретіне айналды. Ресейдің тарихшы ғалымдары қазақтардың аштан қырылуын сталиндік тоталитарлық режимнің қателігі деп түсіндіреді. Егер Сталин қателік жасаған болса, оны түзетуге мүмкіншілігі болды ғой. Ол қазақтардың аштықтан халық қырылып жатыр деген жан айқайы шыққан хаттарына дауласуды тоқтатыңдар, бізге астық қажет деп жауап береді. Ал Ворошиловтың 1934 жылғы 17 съезде сөйлеген сөзін қалай түсінуге болады? Нан керек болған соң біз аштықты әдейі жасадық. Нәтижесінде жұмыс істей алмайтын шаруалар мен кулактар ашаршылықтың құрбандары болып, тап ретінде жойылды деп өздерінің жасаған қылмыстарын жетістікке балады. Елде жаппай ашаршылық орын алғандықтан 1933 жылы Қазақстан үкіметінің басшысы Ораз Исаев даладағы аң құс пен балықты аулатпау туралы қаулы күшін жойсын деп халық комиссарлар кеңесінің төрағасы Куйбышевке өтініш хат жазады. Куйбышев жауап хатында қабылданған қаулы өз күшін жоя алмайды. Егер қазақтар бір құс атып немесе балық ауласаңдар, сотталасыңдар деп жауап береді. Аштықтың кесірінен ауруға ұшырағандарды емдемеу жайлы Голощекиннің айтқан ойын ағылшын жазушысы Роберт Конквест «Жатва скорби» деген кітабында былай деп келтіреді. Аштықты дәрімен емдеуге болмайды. Аштардан ештеңе ала алмайсың. Адамның барын сығып алғаннан кейін оның мемлекетке керегі жоқ. Оларды не үшін емдейміз? Өкімет халықтың барлық малы мен азық-түлігін тартып алып, Ресей өнеркәсіптеріндегі жұмысшыларға жіберіп жатқандықтан, ашаршылық әсіресе балаларға қиын дейді. Аштықтан балалар көп шетінеді. Павлодар ауданының нөмірі 16 ауылында аштықтан 19 бала өлген. Торғайда ата-анасыз қалған 4 жасқа дейінгі балалар тегіс қырылып қалды. Мәскеуден Қазақстанға жер аударылып келген профессор Гаврил Невадовскийдің қызы Татьяна Невадовская өзінің «Қазақстан қасіретнамасы» деген өлеңін жазды. Киімім көк, ашуды білмеймін. Аш шалаңаш бәрі дағы олардың, ашыққандар шөп шаламды ақтарар. Табан ба деп, жартыдан. Әлсіз қолға ілік тақыр түйірден. Қуаныштан өкіруге шақ қалып, сыбағаға көз сүзеді бұйырған. Жазығы не? Кімдер бүйтіп қорлаған? Туған жері өз елінде емес пе? Қыз балалар тумай жатып сорлаған. Ата-аналарынан айырылып, қараусыз қалған балалар қатты қиналды. Баспанасыз қаңғырып қалған балалар суықтан, аштықтан, аурудан зардап шекті. Аман қалғандары балалар үйіне орналастырылды. Балалар үйінде де жағдай қиын болды. Гуляевкадағы 300 орындық балалар үйінде күніне кем дегенде 5 бала өліп отырған. Тірі жүргендердің арықтағаны соншалық, терілері сүйекке жабысып қалған. Кейбіреулері көгеріп, ісініп кеткен. Семей аудандағы балалар үйінің жертөлесінен сасып кеткен 20 баланың мүрдесі табылған. Алматы облысының Ақсу ауылындағы есік терезесі жоқ атқорада орналасқан балалар үйінде 90 бала аштан өлген. Халықтың басына түскен нәубет туралы республика басшылығына, Мәскеуге хаттар бірінен кейін бірі кетіп жатты. 1932 жылы Бесеудің хаты жарияланды. Ғабит Мүсірепов, Мансұр Ғатаулин, Мұташ Дәулетқалиев, Емберген Алтынбеков, Қадыр Қуанышев
өлкенің басшысы Голощекинге халықтың аштан қырылып жатқаны туралы шындықты айтып хат жазды. 1933 жылы РКФСР Әділет халық комиссары Крыленко Тұрар Рысқұловқа ашыққан босқын қазақтар арасында адамның етімен тамақтану жиі кездесіп жатыр. Мұндай құрбандыққа көбінесе балалар тап болуда. Тоқмақ қаласында босқын қазақтар тамақтанатын пункттің маңынан ішек қарын алып тасталған 5 жасар қыздың басы мен денесі табылған. Тергеу барысында қыздың етін қазанға қайнатып жейін деп жатқан 3 еркек ұсталған. Осындай жағдайлардың орын алуы көбею үстінде деп жазады. Рысқұлов қазақтың басына түскен қасіретке толы нәубетті баяндап, одан шығу жолдарын көрсеткен 33 беттен тұратын хат жазып, Сталиннің қабылдауында болады. Жан түршігерлік ашаршылықтан халқымды құтқарамын деп басын бәйгеге тіккен мыңдаған асыл азаматтар аяусыз атылды. Ат деген кім? Атқан қайсысың? Қаным қайда төгілген? Қабірім қайда көмілген? Ей алаштың ерке баласы, азап пен қайғыға толы, зобалаң ашаршылықтан қазақтың көбі қырылып қалды. Қазақтың кең сахарасында аштықтан босып көшкен халық, сенің ата-баба, бауырларың. Сен сол қасірет көшінен аман қалған адамдардан тараған ұрпақ екеніңді ұмытпағайсың. Қазақтардың саны 1897 жылғы санақ бойынша 4 миллиондай болған. 20 жылдан кейін 1917 жылдары 50%-ға өсіп 6 миллион болды. Табиғи өсімді есептегенде 1939 жылы кемінде 8 миллиондай болу керек еді. Бірақ ресми санақ бойынша 2 миллион 500 мыңдай ғана қазақ қалған. 1 миллиондай қазақ шетелге босып көшіп кетті десек, қалғандары ашаршылық пен қуғын сүргіннен көз жұмды.
20 ғасырда жер бетінде қазақ ұлтындай қасірет шеккен халық болған жоқ. Өкінішке орай жазықсыз жапа шеккен ашаршылық құрбандарын осы күнге дейін жоқтай алмай келеміз. Кешіріңдерші бізді, кешіріңдерші.